Өзгерістер дәуірі қазақ поэзиясын жаңару мүмкіндіктер, немесе модернистік лирика. Лирикадан эпосқа дейін. Ең алғаш өлең қалай пайда болды? Оны кім жазды? Библияда жаратушы жарық деді, жарық пайда болды деп жазды. Алғашқы өлең мәтіні осы болса керек. Жоғарыдағы сөз тіркесі форма жағынан да, образды жасау жағынан да поэзияның үздік үлгісіне жақын. Әсіресе ол модернистік поэзияның ерекшелігін қайталайды. Біз бұны қазіргі заманғы мәтінтану ғылымына сай зерттеу арқылы түсіне аламыз. Жоғарыдағы мәтіннің басты ерекшелігі сырлы тілсімдікке саятын лирикалық болмысында. Біз поэзияның басында тұрған алғашқы ұлы шығарма Гомердің екі дастан Илиада және Одиссея. Бұл екі шығарманы біз поэзиятану ғылымына сай эпикалық эпос деп атаймыз. Бұдан шығатын қорытынды поэзия пайда болған сонау есте жоқ ескі замандардан бүгінге дейін жалғасқан өлеңнің поэтикасы екі ерекшелікке жинақталған. Оның бірі лирика болса, екіншісі эпостық қасиет. Аристотельдің поэтика еңбегінде эпос пен театр туралы айтылады, бірақ лирика туралы айтылмайды. Лириканы эпос пен театрдан кейін үшінші жанр түрі ретінде қатарға қосқан 18-ші ғасырда жасағандар. Басқаша айтқанда поэзияның басталу нүктесі болған лирика өткен бір мезгілге дін, тарих, әдебиеттің өзге де жанрлары, айталық театр, проза жағынан көмескіленді. Бірақ ол тасада қалған жоқ. Қайта уақыт өткен сайын өзінің құдіретін, өзекті орнын орнықтыра бастағанын аңғарамыз. Орталық Азияға тән түркі, парсы тілдес әдебиеттің өткен мың жылдық тарихыда лирика мен эпостың тартысты бірлігі деп қарауға болады. Олар бірін бірі жеңе алмаған, бірінен бірі бөлініп те кете алмаған. Фердауси, Омар Хайям, Низами, Руми, Сағди, Хафиз, Әлішер Науаи шығармалары лирика мен эпостың кезек салмақ ауыстыруынан тұрады. Қазақтың ұлы ақыны Абай Құнанбаевтың шығармашылығында жоғарыдағы дәстүрден толық нәр алғаны лирика мен эпостық үлгіні үздіксіз алма кезек қайталағаны бірден көзге түседі. Одан соң Мұхтар Әуезов Абай жолы роман эпопеясы арқылы және үздік тарихи драмалармен қазақ әдебиетін 20-шы ғасырдың әдебиеттік танымының деңгейіне жеткізді. Қазір қазақ тілі поэтикасы мен поэзиясын дәстүрі осыған сай. Тәуелсіздіктен соң 1991 жылдан кейін Орталық Азияда түрік тектес елдер өзінің көмескіле қалған тарихын, мәдениетін, рухани қазынасын қайта түгендей бастады. Қазақ қоғамы да осы барыста мәдениеті мен өнерін тілінің қайнар көзінен қайта түлетудің жолын қарастырды. Бұл мәдениеттану саласында үлкен бұрылыс әкелді. Қазақ поэзиясы өз мүмкіні әлем әдебиетінің бүгінгі талғаммен қарастыруға тиіс еді. Әсіресе батыс Еуропа әдебиетінің 20-шы ғасырдағы жалпы болмысын тану қажеттілігі туындады. Жаңа қоғам, жаңа қоғамда атмес бұрады. Біз отаспайтын кері арықтармен бірге заманауи тіл және соған есе келген модернистік ауанға кірдік. Модернизмнен постмодернизмге дейін. Дәстүрдің мағынасы кең, дәстүрге мұрагерлік деген жоқ. Сен оған ие боламын десең, сөзсіз соған жетерлік еңбек етуің тиіс. Әуелі ол тарихи сананы қамтиды. Кез келген 25 жастан кейін өлең жазғысы келетін адам үшін тарихи санаға қатысты түйсік кем болса болмайды. Тарихи санаға қатысты түйсіктің бір қасиеті ол өткеннің өтіп кеткенін ғана білдірмейді. Оның бүгінде де өмір сүріп жатқанын аңғартады. Бұл түйсік шығармашылық адам үшін өз кеңістігінің әдебиетін біліп қана тынбай жалпы Еуропа әдебиетін, Гомерден Дантеге дейінгі әдебиетті, тіпті одан да кең аумақтық дүниелерді білуді талап етеді. Бұларды бойына бір тұтас, бір жүйеде өмір сүріп тұрғандай сіңіру қажетсінеді. Бұл түйсік менің уақыттан аттап кететін дүниелер екенін, менің уақыттың уысында қалатын дүниелер екенін анықтайды. Сондай уақыттан аттап кететін дүниелер мен уақыттың уысында ұсындағы дүниелердің бірлігінде қарастырады. Осы түйсік шығармашылық адамға дәстүр сыйлайды. Тарихи санаға қатысты түйсік шығармашылық адамына өзінің тарихтағы орны мен өз кеңестігіндегі салмағын білуге мүмкіндік жасайды. Томас Элиеттің
талант пен дәстүр шығармасына. Жоғарыдағы сөздерден біз көп дүниеге көз жеткіземіз. Ең алдымен Томас Элиот поэзия туралы дәстүрлі түсінікті айта алып, лириканың эпостың қатынасына байланысты түсінікті ыдыратып, орнына дәстүрмен мүлде басқа жаңа модернистік поэзиялық таным қалыптастырды. Ол дін, тарих, әдебиеттің өзге де жанрлары, айталық театр, проза алып қойған мүмкіндікті қайтадан поэзияға қайтару жолын іздеп, біз бұл танымды модернистік поэзияның эстетикалық түйсігі деп атауымызға болады. Француз әдебиетінде басталған модернистік поэзия халықаралық сипат алып, Еуропаның өзге елдеріне танылғаннан кейін ол ұлттық поэзия болды. Езра Фон, Томас Элиот өз кезінде модернистік поэзияға жаңа эстетикалық теориялық негіз қалады. Бұған қатысты Фонттың жазбалары, Томас Элиоттың мақалалары атауға болады. Модернистік поэзияның эстетикалық түйсігі лирика мен эпостың қатынасына жаңаша тұрақтандырды. Томас Элиоттың Чөл поэмасы осы ұстанымға жақсы мысал бола алады. Поэманың алғашқы қолжазбасы 800 тармақтан артық болатыны белгілі. Осы нұсқаны Фонт өңдеп, ықшамдап, кейінгі біз білетін 434 тармақ етіп, оған жаңа эстетикалық түйсік берген. Бастысы поэманың алғашқы нұсқасындағы дәстүрлік эпостық эпикалық ерекшелікті барынша лирикалық түрге ауыстыруға жұмыс істеді. Соңынан жаңа мәтінді Томас Элиоттың өзі қабыл алды. Басқаша айтқанда біз Чөл поэмасының табиғатынан Фонт пен Элиоттың танымындағы модернистік поэзияның эстетикалық түйсігін поэтикасын тани аламыз. Поэма дін, тарих, мәдениет, антропология, аңыз, мит сондай көптеген халықтардың әдебиетіне қатысты деректер қамтып жатыр. Мұндай мол дерек қоры өзара ықпалдастық одан бұрын ешбір әдеби мәтінде, әсіресе поэзия мәтінінде ұшырасқан емес. Модернистік поэзия осыған саналы түрде барды. Ол тілдің мүмкіндігін барынша мән берді. Шөл өзіне осындай үлкен қор таптай отырып, дүниежүзілік бірінші соғыстан кейінгі Еуропаның рухани күйін дәстүрлі поэзиядан басқаша өте терең әрі ауқымды деңгейде жаңа образ тәсілінде жеткізді. Біз Шөлде эпостық ерекшелігі бар лирикалық поэма деп нық сеніммен айта аламыз. Және бұл ерекшелікті модернистік поэзияның басты қасиеті деп бағалауға болады. Ол бір кезде дін, тарих, әдебиеттің өзге жанрлары, айталық театр, проза, тән мәтіндер алып қойған баяндау мүмкіндігін қайта бастан поэзия тіліне, онда да поэзияның түпкі болмысы лирикаға сәтімен қайтарып берген. Бұл жолы лирика шығармада тасада емес, жарықта, қосымша емес, жетекші рөл ойнады. Поэзияның жанр ретіндегі поэтикасы да анық тұлғаланды. Лирика сұлулық пен қаскөйліктің тартысынан тұратын адам жанының иірімін өзге мәтін түрі қайталай алмастықтың деңгейде көрсете алатынын дәлелдеді. Кейін поэзияға модернистік түйсік келген соң да осы талап өзгеріп кеткен жоқ, қайта күшейе түсті. Постмодернистік поэзия осы түйсікті жаңа формада іздеуге күш салды. Осылайша поэзияда лирика эпостан артта бітіп, әу баста өзіне тиісті көшбасшы рөлін қайта тапты. Поэзияға модернистік түйсіктің келуі өткендегі лирика мен эпостың арасындағы жікті жақындастырып, отаспайтын керарықтарға қарамастан олардың жаңа бірлігін жасады. Модернистік түйсік жаңа поэтик 20-шы ғасырда қазақ поэзиясының тарма бар. Соның бірі Мағжан Жұмабаевтың әлдиле өлім. Енді біреу Жүмкен Нәжімеденовтің күй кітабы поэмасы. Өкініштісі қазақ поэзиясында бұл үрдіс тарихи саяси себептерден жалғасын таппай қалған. Соңғы 30 жылда поэзияға келген ақындардың ішінде бұл ерекшелік Әмірхан Балқыбектің Сынған сәуленің шағылысуы поэмасында көрініс береді. Мен осы үш шығарма туралы қазақтың модернистік поэзиясы атты сын кітабында арнайы мақалалар жаздым. Лирика және постмодернизмнің кейбір түрлері. Соңғы бірнеше жылда әдебиетке келген жақсы ақындарға әлем әдебиетінде постмодернистік ағым күшті бәлете бастады. Бұл соңғы кездер қазақ әдебиетінде пайда болған жаңа үрдіс. Бірақ бұл жерде бір ескеретін түйін бар. Ол жас ақындардың постмодернизмді қалай түсінетініне байланысты. Біз постмодернизмнің модернизмнен кейін пайда болған модернизммен көп жақты байланысы барын білеміз.
Бул байланысты жалаң көненин орнун жаңа басуу, алдыңгыны жокка чыгаруу деп түшүнүүгө болмайт. Кеп калды. Берке жана берке жана постмодернизм кээбир түрлөрү. Соңку бир нече жылда адебиетке келген жакшы акындарга алем адебиетиндеги постмодернисттик багыт агым күчтү ыкпал эте баштады. Бул соңку кездери казак адебиетинде пайда болгон жаңы үрдүс. Бирок бул жерде бир эскеретин түйүн бар. Бул жакшы акындардын постмодернизмди калай түшүнүүгө байланыштуу. Биз постмодернизмнин модернизмден кийин пайда болгонун, модернизм менен көп жактуулуу байланышы барын билебиз. Бул байланышты жалаң көнөнүн ордун жаңа басуу, алдыңгыны жокко чыгаруу деп түшүнүүгө болмайт. Онун астарында постмодернисттик коомдун өзүндө керекчелиги, поэзиянын соган карата кайтарган жообу тур. Онун биразы модернисттик поэзиянын касиетине жакындаса, кээбири кери кайтып келет. Башкача айтканда постмодернизм модернизм эмес, модернисттик коомду ыдыратуу багытында өмүр сүрөт. Модернизм менен постмодернизм бир-бирине каршы эмес, кайта сабактас жүргүлөс. Олар коом даамынын өзгөрүшүнө байланышты. Поэзиянын таным түшүнүккө убакыт көчүнө сай түлөп, жаңы суроолорго жооп берип отурганын аңгартат. Поэзия тилинин өзүндөгү түлөп, жаңарып отуратын өмүрчөн касиети менен өркөнөттүн өзөгүнө күч кубат сыйлайтын эрекчелиги бар. Ол асты катнаш курал болуу менен гана чектелмейт. Осы тургунга келгенде мен жаңы акындардын постмодернизмдин саясий элементтик, антимадениеттик, постмодернисттик курал ретинде пайдаланууга кеңдигинен алаңдатат. Мен жогордагы эрекчеликте постмодернисттик коомдун туундусун белгилерин мәтин түрүндө кайта жаңгыртуу деп түшүнөм. Белгилүү маанада алганда ол поэзия эмес, кайта постмодернизмдин өзүнө иликтөө. Постмодернизмдин жогордагы эрекче түрлөрү поэзия тилинин жасампаздык касиетин элестетет. Кайта бастан дин, тарих, саясат, кала берди әдебиеттеги өзгө де жанрлардын салмагын арттырат. Бул ойлонарлык жагдай. Өкүлдүк чыгарма немесе өзгөрүштү кабылдоо. Менин чыгармачылыгым көбүнесе ички түйсүгүм, сырткы дүйнөнүн асери, коом менен адамдар ара кери байланыштар төңүрөгүндө болот. Тулгалык, жеке тулгалык сыйпатта өрүс алат. Реалисттик үлкөн такырыпка барган эмесмин. Менде бүгүнге дейин казак поэзиясындагы көйтүлген реалистик мен жок. 2003-жылы Саябак атты поэма жаздым. Ол кезде АКШ Иракка согуш ачып жаткан кез болатын. Согуш жагдай теледидардан күнгө берилип жатат. Биз жаңа дәврдеги постмодерн согуштун катыгез менен ойран топурун топшуруп өз көзүбүздөн көрдүк. Согуш биздин көз алдымызда жүрүп жатты. Күнүнө неше миң адам өлөт десе де әлем аны тизгиндеге каукарсы болду. Соңунан көршүмүз Алгастанда согуш баштады. Казакстан жаңадан тәуелсиздик алып, ички маселелери чинелесип турган. Батыстык үлгүдөгү демократияны ырыкты кабылдаганыбыз менен эртеңибиз эмне болады деп, болады деп сенбей, үрөй билеп турган кезең болот. Мен Саябак поэмамда, поэмам аркылуу осы кезеңде боюмда келмеген түйсүгүмдү жеткизгим келет. Ол акындын жан дүйнөсүнөн өткөн Орталык Азия тарыхындагы болгон сурапыл согуштар. Айталык Сак патшасы Тумар хан, Парс патшасы Кирилдин кесилген басын кан куйган турупка жерден жаткан дорбага салыпты деген аңыз ретинде келтирилген. Согуштун өркөнөттү ойсуратуу. Сонун катар миң жылдыктар уласкан маданияттын кумга сиңгендей жоголуу барысы, өзгөрүшкө бейими жок бүгүнүн дарменсиздиги, содан туундап жаткан касирет тууралуу пайымдоодор эле. Осы поэма мен жазган эң көлөмдүү чыгарма болуп калды. Бул чыгарманын көлөмү 586 тармак, 12 тараудан турат. Поэманын баяндоо тили анык модернисттик тилде болот. Мындай баяндоо тилин колдонуу ондагы метафоралар буган дейинки казак поэзиясында кездешкен жок. Бул поэма туралы мен Жемис Агачтын түбүндө атты макала жаздым. Макала поэма жазылып 10 жылдан кийин онун кандай жагдайда жазылганына, жарыкка чыгаруу жагдайына, менин чыгармачылыктагы орным тууралы, чыгармачылыктагы ойларым тууралы токтолдук.
басты сос мақаланы жазу арқылы мен саябақты қорытындылап, шығармашылықтағы бір кезімді аяқтап, жаңа кезеңге қадам бастым. 2014 жылы құз басында құйын атты поэма, жазған поэмамды жақсы деп ойлаймын. Ол сілік жақта шымыр, жинақа, артық сөз жоқ. Менің саябақ поэмасынан кейінгі эстетикалық шығармашылық талғамыма сай келеді. Соңғы жылдардағы шығармашылығым жоғарыдағы екі поэманың ұқсамаған стилінен нәр алып, жаңа ерекшелікке туды. Бұл тұрғыдан келгенде мен поэзияда бірнеше кезеңді басып өттім деп ойлаймын. Бірақ бастан ақыр бір нәрсе өзгерген жоқ. Мүмкіндігінше тиімді байланыс орнатуға талпындым. Бұл менің поэзиямен арадағы уәдем болды. Заманауи қазақ поэзиясында жаңа жаңа жазып жүрген ақындар өте көп. Мысалы, мәдениет порталында осы соңғы жарты жыл, бір жылдың ішінде өте көп авторлардың шығармалары жарық көрді. Бәрін бірдей айта берсек енді өте ұзап кетуі мүмкін. Оның үстіне жастар болғаннан кейін артық кем болады. Дәстүрлі поэзия мен жаңа поэзияның ортасында байланыстарды толық меңгермеген жағдай болады. Сол тұрғыдан айтқан кезде мен олардың бәріне бірдей айта бергім келмейді. Бірақ енді менің өзім соңғы екі жылда біраз авторлар жөнінде жаздым. Бауыржан Майтайдың шығармасы бар. Неопоэма деген әдебиет порталында жарық көрді. Сол шығарма жөнінде жаздым. Одан соң Арман Әділбек бар. Арман Әділбектің шығармалары әсіресе өлеңдері өте керемет деп ойлаймын. Айталық оның қазіргі Шинжаңда, Қытайда болып жатқан тарихи оқиғаларға байланысты жазған мәтіні бар. Оны мен жазғам, бірақ ол сайттарда жарық көрген жоқ, Фейсбукта ғана жарық көрді. Осындай болашағында жастардың қазіргі шығармашылық санасы өте жақсы. Одан басқа мысалы Еділбек бар, Абзал бар, мысалы өзім жақсы біледім. Бұлардың шығармашылығын мен жақсы білем. Бастысы бұлардың поэзияға деген жаңа поэзияға деген түйсігі жақсы. Былайша айтқанда бұлар жаттанды ақындар емес. Ең алдымен бізде бір қазақ поэзиясында бір жаман дәстүр бар. Ол ең алдымен ақын болу үшін бұрынғы ақындар жаттап алады. Мұқағалидың жүз өлеңін, Қадырдың алпыс өлеңін, тағы біреудің жетпіс өлеңін жаттап алып, соның кейін солардың мектебі деп алады да, соған кіріп алады да, соның кейін соны қайталап, былайша айтқан кезде олардың ұйқасынан тартып, формасынан тартып, ондағы жазылған былайша айтқанда жазылған ой жеткізу тәсілдері, көзқарас, түсінік, соның бәрін былайша басқа сөзбен өзінше қайталап шығады. Оған салыстырғанда жаңа айтқан жас авторлар өте аз жазса да, бел жақта айтқан кезде ұзаққа барады, әлі уақыт бар отыр. Алда 5-10 жылда үлкен жақсы автор, үлкен ақын болып шығады деп ойлаймын. Мысалы Абзал Сүлеймен ана Томас Элиоттың Чөл шығармасын қазақшалады, тәржімалады. Енді осыдан өзіңіз көріңіз. Кезінде анау 90 жылдың айналасында мен де шөлге қатты қызыққан. Содан кейін мысалы шөл өте үлкен, өте күрделі нәрсе. Оны сіңіру деген уақыт кетеді. Сол тұрғыдан айтқанда Абзалда одан сіңіру, одан өзіне мына поэзиялық, поэтикалық тіл қабылдау үшін оған уақыт керек та, 5 жыл, 10 жыл деген сияқты. Түрінде бұл енді осы жастар мен өзім ойлаймын ұзаққа барып, биік қазақ поэзиясын биік деңгейге көтереді деп ойлаймын. Бұл ауызекі әдебиетімен айналысы бар деп ойлаймын. Өйткені
біздің мысалы жырларды жаттап алу, жыраулық әдебиет болсын, дастандарды жаттап алу, бұрын эпостар жаттап алу қазақ мәдениет ежелден бар. Бірақ ол ауыз әдебиеті де, ауыз әдебиеті қазақ әдебиетіне оларға анық берілген. Оларға жыршылар деп қойған. Жыраулар, жыршылар деп. Жыраулар өзінен шығарады. Ар жыршылар жаңағындай қазақ ауыз әдебиетінде үлкен эпостық дүниелер жаттап айтады. Бірақ бұл жазба әдебиетке тән қасиет емес, бұл ауыз әдебиетіне тән қасиетті. Өкінішке орай бізде жазба әдебиетке де осы дәстүрді алып келетін жағдай бар да. Мысалы сен біраз өсіп танылып қалған 40-тың айналасындағы ақындармен біраз сөйлессең, олар шығармашылыққа екі нәрсені әкеледі. Бірі үздіксіз жаза беру керек дейді. Жақсы жазса да, жаман жазса да күнде өлең жазуға машықтану керек дейді да. Екіншісі жаңағындай өткен ақындардың шығармасын жаттау. Үздіксіз жаттау. Сен мысалы сондай 40-тың айналасында біраз ақындармен емелесетін болсаң, мысалы Мұқағалидың 10-20 өлеңін оқып таста, оларға әдет деген нәрсе. Қадырдың да біразын біліп сол мүмкін. Тағы бір ақындан бұл көп нәрсені біледі да. Бұл білу жаман емес, бірақ жаттау дұрыс емес та. Жаттау былайша айтқанда машыққа апарады. Ал поэзия деген машықтан ең қашатын нәрсе. Өйткені поэзия тілдің қасиетін образға жүктейді ғой. Оның үстіне поэзияның тілі былайша айтқан кезде айту тілі емес, ол образ жасау тілі. Сондықтан айтқан кезде бұл машық қазақ поэзиясына кері ықпалы бар да. Қазақ әдебиетіне әсіресе Абайдан бұрынғы әдебиетке ерекше әсер еткен. Мысалы, парсы тілінде бағанағы парсының үлкен ақындары, мысалы. Солардың шығармаларының бәрі 12-ші ғасыр, 13-ші ғасыр, 14-ші ғасырда жасалған шығармалардың бәрі уақыт өте келе қазақтың ауыз әдебиетінде эпостарға ықпал еткен. Солардың балашықында сюжеттерін алған, солардың шығармашылық мына мәдениетін қалай жырлау керек. Ерекше бір немене болады. Мысалы, әдетте дастандарда жырау соны баяндап отырған жыраудың өзіндік орны болады. Орны болады да, ол кейгізде шарықтап кетеді. Кейіпкерге байланысты өзінің сөзін айтып бір шарықтап кететін жерлер болады. Бұл мына дәстүрлік мәдениеттер, дәстүрлік әдебиет немене кейінгі мына осы заманғы әдебиетке ұқсамайды да. Осындай дүниелер былайша айтқанда қазақ эпостарына ерекшесінде. Көптеген қазақ ақындары, мысалы 16-шы ғасырдан кейін 17-18 ғасырдан шыққан ауыз әдебиетінен қалған шығармаларды оқитын болсаң, солардың бәрінде сол парсылық үлкен дастандардың варианты, солардың былайша айтқанда сюжеттері, солардың былайша айтқанда мына әйел затын дәріптеу, сұлулықты дәріптеу жағындағы көріністер қабаттасып жатады да. Сол түрін айтқан кезде парс әдебиеті біздің қазақтың дәстүрлі әдебиетін, жалпы Орта Азия әдебиеті былайша айтқанда бір бірімен тығыз байланысып жатқан ғой. Оларды былай шығанда бүгін мына ұлттық мемлекеттер қалыптасып кеткенде мемлекеттерге бөліп жатты да, парсы анау мынау деп. Шын мәнінде осыдан 5 ғасыр бұрын, 10 ғасыр бұрын ол мемлекеттер болса болған шығар, бірақ тілдер бір бірімен қатысып жатқан, бірін бірі толық білген. Мысалы парс ақындардың көбі түрік тілін жақсы білген, түрік тілдес халықтардың ақындары парсы тілін жақсы білген, араб тілін жақсы білген. Сондықтан олардың ортасында бір біріне байланыс қою болғанда, бүгін олар парсы біз қазақ тілінен алыс сияқты болғанмен ол кезде ол өте жақын болған. Сондықтан ол ықпалы сөзсіз болды деп есептеуге болады.
Kazak eposlarının kalıptasına onun turmuş tartısı, turmuş tartısı ve ömür sürü dağıtısı sebep olgan diye böyle. Ötkene Kazak eposlar misalı Koblandı jırı bolsun, Koblandı, Yer Targın, osılardın bärin кезиндеги казактын жыраулары, жырчылары жаттап алып айта беретин болгон. Булайча айтканда олар бир күн, бүгүн түн бир күн айтып, одан токтоттуп, онун жалгасын эртең айтатын жагдайлар болду. Көп болгон. Мисалы, Кытайда мына бир кыргыз кыши болду. Эмне мамай деди, атын умуттум. Сол кыши бүкүл манасты жатка биледи экен. Бүкүл манас жырын жатка билген. Сол менен бирге ол кыши мына жети каган ба, жети каган го дейм, эсимде калды. Сону манас жырында эмес бул. Бул казакка тән жыр, казак эпосуна тән жыр деп, сол өзү бала кезинде жаттап алган. Манаска катыссыз деп, сол жети каган го дейм. Сол үлкен, өзү 500 беттей жол китаптан туратын үлкен дастан. Сону казакка кайтарып бер. Сонда көрдүңүз ба? Жүсүп Мамай анасынын аты эсиме түштү. Мисалы энди осындай адамдар Казакта, булашкан Казак мәдениетте, Казак тарихында өтө көп болган да. Бул энди бел жакна айтканда жазба мәдениет жок деп айтат. Жок, жазба мәдениет жок эмес. Казакта жазба мәдениет болган, Орталык Азияда жалпы жазба мәдениет болган. Түрктүк карсын. Бирок казактар энди көшүп конуп жүрдү. Онун үстүнө уруулук өмүр сүрдү го. Уруу деген не? Уруу деген булашкан адамдардын белгилүү бир тандастыгы. Булайча айтканда туустугу. Ал осы туустукту өзүнүн тарыхын, өзүнүн күчтү өмүрчиндигин насихаттоо болду. Осы насихаттоого кажетти материал кажет болду. Осындай кезде эпостук дүйнөлөр туулду да. Сонтан мисал аны агырак кеткен кезде, анау Едиге жыры мисал Кобланды, Ер Таргын осындай үлкен жырлар булайча замандардан келди. Мисал қазіргі дейін біз Қобланды, Қарақыпшақ Қобланды дейміз. Қазірде қазақтардың ішінде аз қазақ өзі 43 рудан тұрса, соның бір руы Қыпшақ руы. Қазір мисал кейбір қыпшақтар айтады, "Ой, Қобланды біздің ғана атамыз" деп айтады. Түп дегенде не башында солай бастаган болу керек. Бирок кыйкан эмес. Оган бүкүл түрктүктөс калда бул нерсени агат. Мүлдө суу менен майды бөлгөн сыякты көп тастауга келмейт да. Өткөн тарых өтө бир-бирине байланышып жатыр. Сонун эмнеси. Энди осындай жагдайда эпостар тууду, одан жырлар тууду, жырга катышты түрлүү булашканда өтө айтатын үлкөн анан эпостардан чагын-чагын дастандар шагын-чагыз кыйсалар чыкты. Мисалы мен өзүм кичкене кезимде өтө көп кыйса әкем окуп берген. Мисалы Карга батырдын кыйсасы дейт. Осы кызык деп өтө юморлу гана эметет да. Сонун баарын балаша кылган кезде казактын өзү бир мына әдебиет дәстүрүндө, өнөр дәстүрүндө жаттап алуучулук, кайтадан айтуучулук, әсіресе әңге косуп, домбыра менен айтуучулук дамыган го. Солай болгон да. Ал энди бизге бир окшамайтыны Батыста мисалы Гомерден тартып театр мен эпос экөө бири-бирине катысты болуп келип да, катысып бирин-бири толуктар. Ал осы толуктоодун центринде не турду десең, бул центринде Аристотелдин поэтика гылымы турду го. Ол эң алгачкы сын болуп, экөөнүн ортосундагы уксастык менен фаркты айтып түшүндүрдү. Ал ол кейинге эле убакыт өтө келе он да европалык дәстүрде бар театр кейін Шекспир дәуіріне келгенде ол тіпті де кемелденді. Заманына сай өзгерді. Сондықтан эпос пен театр Еуропада болашқанда қатар дамыды деуге болады да. Ал енді бізде олай емес. Бізде театр 20-шы ғасырдың басында келді. Театрды эпостық дүниені қазақ театрында ерекше деңгейге көтерген ол Мұхтар Әуезов. Мұхтар Әуезов мысалы көптеген сагалар чыгармалар жазды. Қазіргі дейін қазақ театрларында не? Мен біраз осы театрға байланысты режиссерлармен одан кейін осы сөйлесіп қаламын да.
Sonda kazırgı deyin aydan. Kazırgı avtorlarda Әуезов сияқты бір үлкен бір епостық бір нәрсені тілдік жағынан да барлық жағынан епостық көрсететін мүмкіндік жоқ дейді. Неге десең, Әуезов көріп қалды ғой. Өткендегі қазақ мәдениетін көріп қалды. Сол кездегі тұрмыс салтын көріп қалды. Ал епостардың өзі сол мәдениеттен шыққан. Сол мәдениетті көрген адам сол мәдениетті жазды. Ал енді қазіргілер епостан бірдеңке жазайын десе, қалай шыққанда оған ойлау дағдысының өзі сай келмейді ғой. Сондықтан бүгінгі біздің эпосымыз мен неміміздің ортасында, театрымыздың ортасында дағдарыс бар. Біз Әуезов дәстүрін, Әуезовтің деңгейін біз жалғай алмай келе жатырмыз қазіргі дейін. Мысалы, Әуезовтер сол кезде жазған сақаналық шығармалары кейін, мысалы, Әуезовтер 30-40 жылдарда жазды. Ал 50-ші, 60-ші, 70-ші жылдардағы жазған шығармаларды көрсеңіз жер мен көкте Әуезовпен мүлде салыстыруға келмейді. Остан ақ білген. Былайшықанда Әуезов дәстүрі біздің театрда жалғаспай қалды. Епосты театрға кіргізу жағы. Бұл кеңестік идеологияға қатысты мәселе де. Мысалы, большевизм Ленин билікке келгенде ол қайтты. Өзіне дейінгі адамзаттың қалыптасқан мәдениетін бірақ күйретіп жаңа қоғам, жаңа адам жасайын деді. Жаңа қоғам, жаңа адам жасайын дегеннен кейін қайтты. Ол бәрін қайта бастау керек болды ғой. Сол кезде осыдан кеңестік идеология қалыптасты. Осы идеологиядан бастап кеңес әдебиеті қалыптасты. Кеңес әдебиетінің сыны қалыптасты. Кеңес әдебиетін былайшықанда өте жаман жағдайға контролдап, оны былайшықанда ырықсыз жағдайға қалдырған кеңес әдебиетінің сыны деуге болады. Ал мысалы, орыс әдебиетінде мысалы біз кімнен? Ана 19-шы ғасырдағы сыншыларда мысалы Бернинский, Чернышевскийдің сындарын көрсек, оларда белгілі жақтан айтқанда реализмге, тарихи реализмге бет бұру болды. Бірақ осы бет бұруды кеңестік әдебиетсіні өте жақсы пайдаланды. Кешіріңіз. Өте жақсы пайдаланды да, бұны тап-таза идеологиялық сынға айландырып шықты. Ал идеологиялық сынға айландырғанын кейін, бәр нәрсе саяси түс алатын, саяси түс алатын, әдебиеттік рол пайда болды да, әдебиетті балашқанда соның жүйесіне кіргізді. Жүйесіне кіргізгенен кейін, енді біздің ақын жазушылар, барлық шығармашылық адамдар сол сынның шеңберінде тұрып жұмыс істейтін болды. Ал ол сынның ар жағында не? Ол сын өзіне дейінгі әдебиеттің бәріне бас тартқан, нормасынан бас тартқан әдебиет болды ғой. Сондықтан мен өзім ойлаймын, бұл кеңестік әдебиет немес, тек қана қазаққа болмаса, орыстан басқа халықтарға емес. Жалпы орыс әдебиетіне де үлкен қиындықтар екен. Былайша айтқанда орыс әдебиетінің кеңестік кешіріңіз. Кеңес әдебиетіне, мысалы мен нөмір жазам. Неге орыс әдебиетінде Достоевский дәріптелмеді кеңес кезінде? Толстой көп дәріптелді. Дегенге бара, сұраққа мысалы. Толстойдың дәріптелмейтін себебі, Толстойда көп нәрсе нағыз әдебиетке тән болды. Оның жазған дүниелерінің кейіпкерлердің жан дүниесін ашу үшін, ол адамның арғы жан дүниесінің ішіндегі бейсанасындағы дүниелерді жазу керек болды да. Бахтин жақсы айтады ғой. Бахтин айтады. Кімнің Достоевскийдің шығармаларындағы кейіпкерлер мәтіннің ішінде дейді. Мәтіннің ішінде тұрып диалог құрады дейді. Олар келісе де, бір-біріне қайшы болса да,
кейіпкерлердің жан дүниесінің ішінде жүрген дейді. Ал Толстойды айтты. Толстой көп жағдайда тарихи, әлеуметтік нәрселер жазды. Мысалы, оның Соғыс және бейбітшілік, Анна Каренина сияқты шығармаларында. Мысалы, Анна Каренина де. Анна Каренина 19-шы ғасырдың соңындағы, 19-шы. Мысалы, Ресей патшалығының балашқанда бір дағдарысқа ұрынған, бірақ енді бір жағдай империялық сәулеті бар сондай бір ортасында. Балашқанда сондай бір кейіпкерлер жар. Мысалы, Аннаның басындағы тағдыр, егер сондай патшалық Ресейдің сондай бір мәдениеті, сондай бір адамдар орта байланысы, қоғамдық байланысы, сондай бір мәдени орта болмаса, егер ондай бір жағдай болмайтын болса, онда Анна Каренина сияқты роман тумайтын еді. Көрді ма? Бірақ бұл романның ерекшелігі, бұл романда бар нәрсе сыртқа бейімделеді. Мысалы, Аннаның басынан өткен қиыншылықтардың бәрі сол кезде қоғамдарға байланысты. Мысалы, Аннаның өзі сүймейтін адаммен некеленуі, сүйетін адамды көргеннен кейін отбасына балашқаны қиянат ету, осылардың бәріне тарихи қоғамдық сипаттық дүниелерді, осындай тарихи қоғамдық сипаттық дүниелерді адамның рухани жан дүниесімен бірлестіріп отырып жазды. Сондықтан ол кейіпкерлері оларды Толстойдың кейіпкерлері Анна Каренина сыртқа бейімделген дейді, қоғамға бейімделген, қоғамдық сипат алады дейді. Ал кеңес әдебиеті айтты, осы нәрсені жақсы пайдаланды. Мысалы, Толстойды мүмкіндігінше дәріптеді, ал адамның ішкі жан дүниесіне береді. Нағыз поэзия әдебиетке тән дүниелерге баратын Достоевскийді барынша жарнамалаған жоқ. Осындай сындық көзқарас кеңес әдебиетінде өте жақсы дамыды. Сондықтан қайтты, бұл Берлі Ахметовтың кеңес әдебиетінде кеңес қоғамы бостандық төсекте қалған жоқ. Шекте қалса, әдебиетінде қайтты, кеңес жазушыларын барынша қысты. Олардың шығармашылықта кешірім, шығармашылықта тар өрісте қалуына жұмыс істеді. Сондықтан айтқан кезде, бұл тек кеңес әдебиеті тек қана орыс қазақты былайша айтқанда орыстандыру саясаты деп ойлаймын. Бұл одан да үлкен нәрселерді қамтып жатты. Жалпы кеңес қоғамының табиғатынан шықты деп ойлаймын. Мен өзім ойласам, Қазақстандағы әдебиетте қазақ әдебиеті мен Қазақстандағы орыс әдебиеті екеуі бір-біріне көп байланыспайтын сияқты сезіледі. Мен енді нақты ішіне кірмесем де былай сезінемін. Өткені, Бақытжан Қанапияновтың «Шырқау» деген қазақ тіліне аударған шығарма өлең жинағы бар. Сол шығарманы Қытай тіліне аудару керек болды. Оны аударғанда сол кітаптың ағылшын тіліндегі нұсқасы бар екен. 93-ші ба 94-ші жылдары аударылып Еуропада шыққан екен. Содан кейін ана мені ағылшын тіліне аударған австриялық Оуян Ю ақын. Ол кісі сол Бақытжан Қанапияновтың ағылшын тіліне аударған өлең жинағын Қытай тіліне аудару керек болды. Осы барыста менен сұрады ғой, андай мындай бір ерекшеліктер болады автор. Ол барыста мен Бақытжан Қанапияновтан сұрадым. Осы барыста түсінгенім және сол Шырқау жөнінде мен бір мақала жаздым. Қанапияновтың сол жыр жинағын, қазақша жыр жинағына байланысты. Сол барыста мен Бақытжан Қанапияновтың шығармаларын аударған ақындардың қазақша аударған мәтінін жақсылап тұрып оқып шықтым. Содан байқағаным, мысалы, қытайшаға аударылған нұсқасы мен және қазақшаға аударылған нұсқасы мен салыстырып көрдім ғой. Салыстырып көрсең, екеуінде жерінген мен көк дейді. Қазақшаға аударылған Бақытжан Қанапияновтікі қазақ ақындарының өлеңі болып кеткен. Ал ағылшын тілінен Қытай тіліне аударылған өлеңі болса, ол басқа да. Ал енді Қытай тіліне аударылған Бақытжан Қанапияновтың өлеңін оқып болса, оның қайдан келгенін білуге болады. Мысалы, қандай авторларды оқығанын, мысалы, француз ақыны Пауэль Вальеридің шығармаларына
катысы ыкпалдасты. Осындай нерсени билимге болот да. Мисалы, кеңес акындарынын, орус акындарынын бир жазуу бир немес. Бул энди булайша кандап Бакчан Канапияттын кайдан чыкканын сен биле аласың да? Ал энди казакчага аударылган өлөңдөрүн сен мындай нерсе таба алмайсың. Буда не бүлүгү болот? Бакчан Канапиянтты казак тилине аударган авторлор Бакчан Канапияны окуган, мисалы, европалык акындарды окумаган да. Оган тажрибеси, булашканда ол жөнүндө тажрибеси жок, чыгармачылыкта тажрибеси жок. Сонтан каткен Бакчан Канапияндын өлөңдөрүндөгү дастурду билмей туруп, аны казакыйландырган да булашканда. Казакыйландырып келгенден кийин каткен ол бир китепте, мисалы, бир китепте 60 өлөң бар десек, мисалы, 60 өлөңдү 40 автор аударса, бир автордун жазуу стили, анын поэзиялык деңгээли 40 түрлүү болуп чыккан. Ар ким өз дагысы боюнча аударганда, түбүн кукиенде аудармачылыкта сен эң алдымен Бакчан Канапиянды зерттеп алуу керек. Анын кай мектептен, кай өрүстөн чыкканын билип алуу керек. Сол негизде туруп сен аударуу керек. Ал оларды билмей туруп сен бас-басына тартатын болсоң, анда жайгиндей жагдай болот да. Калың автор аударган, бәрі бір кітапта Бақчаның өлеңі дейді, бірақ айлан кейінде ол әр түрлі қазақ авторларының өз алдына өлеңдер болып кеткен ғой. Сол тұрғыдан ойлайын. Көптеген қазақ ақындары, мысалы, үлкен авторлар, қазір мемлекет сыйлығы алды деп жүрген біраз авторлар атында атауға болады. Солардың өзі көп жағдайын айтқан кезде арсы. Кеңес кезінде араласқан шығар, оқыса оқсаған шығар, кейінгі кезде мүлде былайша айтқанда әлем әдебиетімен болсын, орыс әдебиетімен болсын, байланысын үзіп қалды деп айтуға болатын сияқты сезінемін мен. Сондықтан екеуінің ортасында қою байланыс жоқ. Ал енді Қазақстанда орыс әдебиеті, ол енді үлкен әлемдік үлкен орыс тілді әдебиеттің бір жалғасы болған екен, ол үлкен сол қала Қазанда қайнайды. Сондықтан ол бел жақтан айтқан кезде көштен қалмайды деп ойлаймын. Біздің енді қазақ тілді бел жақтан айтқанда көштен қалып қалып отыр да. Менің өзім ойынша, мысалы, батыс еуропалық әдебиетті, француз әдебиетін, ағылшын әдебиетін аудару үшін, ең алдымен олардың әр дәуірдегі өзгерісін білу керек. Мысалы ретінде француз әдебиетін айтайын. Мысалы, Бодлерден кейінгі бір ғасырлық француз әдебиетін аударамыз дейтін болсақ, Бодлердің жазу мәдениетін білуіміз керек. Мысалы, Бодлердің формасы дәстүрлік болды. Бірақ ондағы образ жасау, ақынның тұрғысы, көзқарасы бәрі дәстүрден басқаша болды. Көрдіңіз бе? Сонда Бодлердің бойында дәстүр бар, дәстүрлік форма бар, бірақ тұрғы, эстетикалық тұрғы, таным тұрғысынан ол дәстүрден басқашарақ болды. Одан кейін малермелер келді, мысалы. Одан кейін Валерийлер келді. Осылардың бәрінде өзгеше бар. Бұл бастысы, олардың шығармашылығындағы басты ерекшелік тілдік өзгеше бар. Мысалы, Бодлердің тілі мен Валерийдің тілінде үлкен өзгеше бар. Осы бір дәуір, мысалы, француз поэзиясын біз 100 жыл дейтін болсақ, осыда 5 дәуір, 6 үлкен кезең өтсе, осының біз бір-бірінің Қалашқанда француз тілі болса да, осыны аударған түрлі тіл қолданғандығы, поэтикалық тілі оқшамайтындығын сезінуіміз керек та. Ал оны сезінбей тұрып, сені әрбір автордың өз заманына қарай қандай тіл қолданған, қандай эстетикалық талғам бар, қандай езімнен шыққан, осыларды білмей тұрып, зерттемей тұрып, егер сен аударатын болсаң, онда ол
Алашканда өз деңгээйинде чыкпай. Оо, ондай ондай аударма казак әдебиетине эчтеңке бермейт. Өткөн поэзиянын эң үлкөн эрекчелиги онун тилдик бир француз поэзиясы багана 5 долардын баарынын тил колдонууда өзүндүк эрекчелиги бар. Өтө назик эрекчелиги бар. Назик парк бар. Осы парқты сезінуіміз керек та. Парқты сезе тұрып аударуымыз керек. Егер осы парқты сезбей тұрып аударса, онда бізге бәрібір поэзия болады да, француз поэзиясы болып шығады. Ал ол қазақ поэзиясының дамуына зерттеп аудару керек. Кімді изімдерін зерттеу керек, оның шығармасындағы эстетикалық ерекшеліктерді, поэтикасын зерттеп алу керек. Оның алдындағы мен кейінгілердің өзінен бұрынғы мен өзінен кейінгілердің ортасында байланысты және парықты білу керек. Осыларды зерттеп біліп алып, содан кейін барып аударуға болады. Сонда ғана былайша айтқанда, біріншіден сол тілге жақын, екіншіден қазақ тіліне пайдалы болады. Әлгіндей нәзік түрде аударған шығарма көп жағдайда айтқан кезде ол өзіндік бір тіл қолданумен шығады. Оны сен қазақ тілін аударған екесін, ананың табиғатындағы дүниемен қазақ тілі өзгере бастайды. Оның баяндау тілі, оның образдау тілі, бұрашқанда поэтикалық тіл өзгереді да. Осы тіл бірте қона, қазақ тілін қонарландырады. Бұрашқанда образдау жағынан, барлық жағынан қазақтың поэзия тілін дамытады да. Осы сыңып болғаннан кейін басқа. Одан кейін бар жазған кезде қазақ поэзиясы үлкен дүниеде белгілене болады да. Біріншісі Мағжан Жұмабай. Мағжан Жұмабай енді өмірден жас кетті. Ол 20 жылдардың соңынан бастап, мысалы 30 жасқа толмастан бастап саяси қуғын сүргінге өтті. 30 жылдардың ортасында Сібірге айдалып, сүргінге айдалып өмірден ерте кетіп қалды. Сондықтан ол шығармашылығын жалғастыра алған жоқ та. Ал 30-40 жылдардағы кеңестік саяси жағдай себебінен былайша әдебиет үлкен тоқырады да. Мысалы Анна Ахматованың өзі Бастырнактың өзі былайша айтқанда өлең жаза алмай қалатын. Өлең жазса кеңестік кіше жазылды. Кеңес өкіметінің тұрғысында тұрып жазылды. Қажет етті. Сталиннің соңғы дәуірі ғой енді. Сондай жағдайда болғаннан кейін былайша айтқанда ол кезде кеңестік әдебиет қайтадан естілмей қалды. Тоқырау болды. Ал 20-ші жылда қайтадан пайда болды да, жылымырдақ поэзиясына көптеген ақындар келді. Мысалы, Мұқағали Мақатаев, Қадыр Мырза Әлиев, Тұмамай Молда Ғалиев мысалы. Сол кездегі көптеген ақындар келді да. Осылардың мысалы, сол байқап отырсаң, сол қазақ поэзиясындағы махаббат тақырыбы, сұлулықты жырлау 60-шы жылдардан басталғанын білеміз. Неге? Одан бұрын махаббаттың өзін жазғызған жоқ. Басқаны қойған. Сол 60-шы жылдардың басынан бастап поэзия қайтадан өзінің табиғатына, өзіне тән дүниеге қайтада келе бастады да. Осы кезде Жұмкен Нәжімеденов те келді. Бірақ Жұмкен Нәжімедовтың бойында бір үлкен қасиет болды. Жұмкен Нәжімедовтың бойында мына қазақ поэзиясындағы эпостық дәстүр болды. Жұмкен Нәжімедовтың 62-63 жылдарда жазған алғашқы 2 кітабында жазған дүниелердің бәрі Қадырға да, Тұманбайға да, Мұқағалиға да ұқсамайды. Ана ақындардың бәрі лирик болды. Махаббатты жазсын, жастықты жазсын, нені жазсын, лирикаға бейім болды да, қысқа өлеңдерге бейім болды. Ал Жұмкен қайтты. Жұмкен оқиғалы, сюжетті, тарихи, сондай нәрселерге жазуға бейім болды. Оның жазу машығының өзі
өлең құрау, өлеңді образдау жүйесінің өзі соған бейім болды. Арада 4-5 өткеннен кейін алғашқы шыққан 3 кітабынан жинақтап, содағы тәжірибесін қорытып, Жүмкен Нәжімден күй кітабын жазды. Күй кітабы өте керемет жазған. Былайша айтқанда, бағана айттым, эпостық лирикалық дәстүрдегі эпостық шығарма деуге толық негіз бар да, өте керемет жазған. Бірақ Жүмкен Нәжімден соны жазып болғаннан кейін әдеби ортақ Кеңес әдебиетінің сыңқыдан түкпен алғысын басады. Былайша айтқанда, Жүмкен Нәжімден күй кітабында жеңіліске ұшыраған, ол өзінің ақын емес екендігін дәлелдеді. Деп сындады ғой. Сындағаннан кейін қайтты. Бұл 68-ші жылы болған жағдай. Арада 2 жыл өткеннен кейін Жүмкен ақындығын тоқтатып, оның орнына прозаға кетті. Роман жазды. Арада 8 жылда 3 роман жазды. Поэзия жазса жазған шығар, бірақ негізінен прозаға кетті да. Тек 76 жылдан кейін бар қайтадан поэзияға келді. Жүмкен шығармалардың бәрі сол 76-77 жылдан 83 жылға дейін өз қайтыс болғанға дейінгі аралықта жазды. Ал ол арадағы 8 жылда ол кісі роман жазды. Сонда көрдің бе? Сол жерде бір сұрақ туады. Неге осындай күй кітап сияқты үлкен ерекше эстетикалық, ерекше ішкі, былайша айтқанда ақынның өзіне тән образдау, ойлау жүйесі үлкен деңгейге жеткен, құрылымды жақта үлкен деңгейге жетіп тұрған кезде неге поэзияны тастап кеткендей әрекетке барды дейсіз? Соны мен іздедім ғой, соған қатысты деректер. Сонда ол кісіні ұрған ғой бүйтіп. Бытшысын шығарған, сен ақын емессің, мына кітабыңа қарап сен ақын емес екен дегенге жеткізген ғой. Сонымен ол кісі қайтты. Немене? Былайша айтқанда ақындықтан кедергіге ұшырады да, өзін жалғасты көрсете алған жоқ. Бұндай жағдай, мысалы Қадыр Мырза деп айтады ғой өзінің шығармаларында. Былайша айтқан кезде көптеген жаңа Жүмкенде Қадырда жаңаша жазуға талпынғанда, жаңаша ой құрауға да талпынған. Бірақ қайтты кеңес әдебиетіне оларға шектеу қойып отыр. Мен үнемі бір нәрсе, кеңес әдебиетіне мынаны айтады. Бәр нәрсе ашық болсын дейді да. Бәр нәрсе партия өзің қалай, партияның талабы ғой. Бар нәрсе ашық болсын. Сенің ұйқасың да ашық болсын. Не айтқың келеді, ол да ашық болсын. Бәрі ашық болсын. Деген талап қой. Егер біраз күңгірт болатын болса, сен кім неге күңгірт деп отырсың? Сен ұлтшылсың ба? Болмаса коммунист партияға қарсысың ба? Сен буржуазияға ақынсың ба? Сен кеңес саясатына қарсысың ба? Сен неге мынада күңгірт мынау? Неге сен ашық айтпайсың? Деген талаптар қойды да. Осындай талаптар болғандық себепті лирика деген өзің ойлашы. Лирика деген ол. Лирика деген айтып беретін нәрсе емес қой ол. Ол образдап жеткізетін нәрсе ғой. Ал оны кеңестік сынға айтты сен айтып беруің керек. Мысалы, Мақатаевтың ең жақсы лирикалық шығармаларының бәрі табиғат лирикасы мен жеке азаматтық лирикаға ғана жатады. Мысалы, ең жақсы лирикалардың бәрі ән ретінде айтылады да Мақатаевтың. Неге? Өйткені жеке басқа ғана тән дүниені мен өкімет саясатын іздемейді ғой. Сондықтан ол сол тақырыпты ғана. Ал үлкен нәрселерді жазуға ол мүмкін болмады да. Оны жазса беріп есеп алады ғой олар. Сондықтан осы қазақ әдебиетінің осы саласы жалғасын таппай қалды. Ал кімге десек, Әмірхан Балқыбек. Әмірхан Балқыбек Жүмкенді ең жақсы талдап өте зерттеп оқыған жігіт қой ол. Ол және батыс әдебиетінде жақсы білген. Ол былайша айтқанда универсал болған ғой. Мысалы, соның ана 99-шы жарық көрген сынған сәуленің шағылысуы. Бел жақтан айтқанда сол Жүмкеннің ойлау дағдысын қайталағанда, ол шығармада мысалы эпостық дүние басым, бірақ лирикаға ұмтылу бар да, бірақ Әмірхан үлкен лирикалық деңгейге көтере алмаған себебі соған дейінгі ана өзінің Әмірханның дәстүрі
Әптен таяқ жеп, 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 берге саяси берге, әлеуметтік берге, тарихи берге, бірақ шетке қағылып қалған ғой. Тек қана жеке бастың махаббатының берекесі, одан қалса көңіл күй берекесі сияқтылар қана қалған. Сондықтан Әмірхан сезген Жұмкеннің артықшылықтарын сезген, бірақ оны жеткізу жағында кемшіліктерге көп болған да. Өкінішке орай Әмірхан да ерте өмірден кетіп қалды. Мен енді өзім жеке тұлға тұрғысынан айтасам, маған батыс еуропалық әдебиет қатты ықпал етті. Оны ана бүгінгі лекциямда да айттым. Жалпы батыстық ағылшын, француз поэзиясы және оның әдеби сыны қатты ықпал етті да. Ал енді қазақ әдебиетіне мысалы үлкен буындарға Жұмкеннен кейін 80 жылдардан кейін әдебиетке поэзияға келгендерге мен негізінен кеңестік әдебиет ықпал еткен деп ойлаймын. Кеңестік әдебиеттен басқа шетел әдебиеті оларға ықпал еткен емес. Тіпті дәстүрлік парс әдебиеті біздің ана Әлішер Науайдан бастап Сағди болсын, Омар Хайям болсын, осындай авторлар Фердауси, осылардың бәрінің шығармасы бұл біздің қазіргі аға буын. Мысалы, 40-тан жоғары, 50-ден жоғары жастағы авторлардың бәрі орыс тілінен аудармасы арқылы оқыды да. Сондықтан олар, мен өзім ойлаймын, бұлар толықтай кеңес поэзиясының ықпалына ұшыраған. Ал парсылық, орта азиялық әдебиетке де олар сол орыс поэзиясы арқылы келгенде, сондықтан былайша айтқанда ал батыс еуропалық әдебиет негізінен жоқ деуге болады. Мен оны толық кесіп айта аламын. Тіпті кеңес кезінде жақсы дәріптелді деген, мысалы грек ақындарының өзі шығармашылығының стилі солардың дәстүрі жоқ сияқты сезіледі маған. Өйткені мен біраз осы үлкен Ұлықбек бар мысалы. Ұлықбек бар, Иран ғайып бар, одан соң ана кім? Раушанов бар, Есенғайыр Раушанов бар. Солардың шығармаларын бір 5-10 жылдың алдында жүйелі түрде көріп шыққам. Мысалы, Ұлықбектің ана кигіз кітабында біраз шетел авторларының өлеңдерін аударғанда, содан ақ байқайсың. Былайша айтқанда, орыс тілі арқылы келген, түгелдей аударма тілі негізінен мына аударма, бізде бір қателік бар. Аударманы түсінікті қып аудару деп айтылады да. Аударманы түсінікті қып айтуға болмайды. Өйткені түп нұсқа түсінікті емес болуы мүмкін. Мысалы, грек ақындарының көбі ол 100% түсінікті емес ол. Өйткені әдебиеттің өзі түсініксіз нәрсе ғой. Ол теңеу ғой ол. Ол теңеу, бір нәрсе гүлді теңеу. Мысалы, гүлдің өзі түсінікті ма? Раушангүлі түсінікті ма? Ол Раушангүлі түсінікті емес қой. Оның сен формасын білуі мүмкін. Бірақ оны, ол бір түп Раушангүлін көргенде сен соған байланысты сенде әр түрлі қиял туу мүмкін. Мың адам көрсе, мың түрлі қиял туу. Біреу сол Раушангүлін ұстап тұрғанда бір қыздан таяқ жеген болуы мүмкін мысалы. Біреу одан жақсылық алған болуы мүмкін. Сол сияқты көп түрлі. Ал оны түсінікті қылып аудару деген гүлді сен қалай түсінікті қыласың? Ол қып қызыл, ол керемет, ол жақсы деп түсіндіру мүмкін. Ол бірақ гүлмен тіке қатысыз да. Ал сен бір былайша айтқанда тілдің табиғатын тапсаң. Сол образды оқырман ретінде сен оқып отырған адамның бойына сол тебіреністі берсең, сол сезім ауанын бере алсаң, сонда ғана ол былайша айтқанда аударма болады да. Ал бағанағы авторлар, шетел авторы аударғандардың бәрі түсіндіріп берген, ұғындырып, сөзге айландырып берген да,
Bast kemçilik osulay деп ойлойм. Бул сұрақ маған да көп қойылады, одан кейін мен өз басымнан да өткен. Қазақтың ауыз әдебиетін оқы деп айтпаймын мен. Мен айтар едім, егер романдар оқу керетін болса, Сәбит Мұқамовтың романдарын оқу керек. Сәбит Мұқамовтың романдарын, Мұхтар Әуезовтің, мысалы Мұхтар Әуезовтің Абай жолы. Оны міндетті түрде оқу керек. Өткен ол ауырлау, дәстүрлік тіл сияқты болғанмен бірақ оқып болғаннан кейін онда ғана өте күрделі құрмалас сөйлемдердің жазылу неменесінен біртүрлі жақсы образдар шығады. Сөздің образы шығады. Ал енді Сәбит Мұқамовтың Мөлдір махаббаты болсын, Ботагөз сияқты романдарында болсын, олардың бәрі ауыз әдебиетінің немене, қазақтың ауыз әдебиеті емес, ауыз екі тілінің жазуға қатқа түскені бар. Ауыз екі тілімен жазылған. Сондықтан ол романдарды оқысаң, сен ауыз екі тілде сөйлеп отырған сияқты. Оқып отырсаң да сөйлеп отырған сияқты боласың. Еркін сөйлейсің да. Ал 60-шы жылдарда, 70-шы жылдарда, 80-шы жылдарда жазылған романдарды оқитын болсаң, олардың бәрі жазу тілі болған. Мысалы, біз Оралхан Бөкеевтің шығармасын оқысаң, оқығанда керемет. Бірақ сен оны былайша айтқанда, сен оны там қазақ тіліне қатысты, ауыз екі тіліне қатысты дүниені таба алмайсың да, ол жазба тілге айналып кеткен. Былайша айтқанда әптен сынып кесетін жерін кесіп алатын жерін алып, әдеби тілге, жазба тілге айналып кеткен да. Сондықтан қазақ тілін жақсы білем, жақсы шешен сөйлеймін, қазақ тілінің образын сезінем дейтін болсаң, сол ең алғашқы шығармаларды оқып керек. Әуезовтің, Майлиннің мысалы. Мысалы, Чуғаның белгісі деген шығармасын оқысаңыз, анада сен тек қана сөзді оқып қоймайсың, ондағы адамның дыбысын сезінесің. Ой, Чуға деген қандай еді ау дейді ана бір кейіпкер сөйтіп айтады. Сонда сен соны оқығанда, сен жазуды ғана оқып қоймайсың, андағы бір дыбыс шығады, оқып отырғанда біреу бір сөйтіп тұрған жігіттің портретін, оның дауысын сезінгендей боласың. Ал кейінгі авторларда ондай нәрсе жоқ. Кейін кәптенлер тек қана оқуға ғана болды. Сондықтан ертеректегі әуезовтердің замандастарының шығармаларын оқу керек та деп ойлаймын.